Әскерге аттанардан бір күн бұрын Сабыр Қарағойға қарай құстай ұшты. Әкесіне көмекші болып жүрген Айзаттың таңғы 6-да қой өргізіп шығарған жақсы біледі. Қарағойдың жазғы біткесін басталатын үлкен жотаның биігіне шығып алып, сонау алыста сағыммен бірге ағараңдаған қой ауылға тағатсыздана көз тігеді. Әлден уақытта көрінді-ау, күткен салт атты. Алдында бір қора қойы бар Айзат малды асықтырмай жайлап қайырып келеді. Анда-санда табынан жырақ шыққан қозы-лақты хайт-хайт деп қайырып қояды. Таңғы жаңғырық қыздың нәзік даусын алысқа іліп ала жөнелді. Алдындағы жотаға көз түскен Айзаттың қуаныштан жүзі бал-бұл жанып шыға келді. Сабыр, сабыр ғой анау, дәл өздері белгіленген кездесетін дөңнің үстінде тұр. Қолын бұлғайды. Маймаңдай жайылған малдың жүрісіне шыдамы таусылған қыз табынды жотаға қарай қиялдата дедектете түсті. Жотадан жүгіріп түскен Сабыр Айзатты аттан көтеріп алды. Көптен көріспеген екеудің шөліркеген ыстық албырт еріндерін бірін-бірі асыға аптыға аймаласып ыстық сүйіске көміле берді. Сабырды әбден сағынған Айзат денесін қаусыра сипалап үйіріп әкеткен қарулы қолдың ырқына көне берді. Мамырдың таңғы самалы екеудің бойындағы лап ете түскен құштарлық сезімнің отын өрлей түсті. Ләззатқа бөленіп шиыршық атқан қос дене көк шалғынға аймаласа құлады. Қыз үстіндегі жұқа жидені епті қимылмен сыпырып тастаған Сабыр шалқасына жатқан қыздың кеудесінде діріл қаға бір көтеріліп бір басылған тығыршықтай қосанарда ессіз құмарлықпен еміне аймалайды. Жігіттің әр қимылын жан-тәнімен сезініп, ұйып бара жатқан денесін игере алар емес. Әрбір мүшесі тоят таба алмай, тағы да дегендей жігіттің әр қимылына жауап қата бастады. Осы сәтте жігіт жайлап қана қыз денесіне бойлап ене берді. Ғажайып тәтті дүние есігіне ене берген қыз тәні найзағайдай бір жарқыл осып өтті. Жанын көзіне көрсетіп, осып өткен жарқылдың не жарқыл екенін ұғып үлгермеген қыз тәтті тұңғиыққа қайта еніп жүре берді. Әлден уақытта қыз тәні жігіт бойынан бөлінген ыстық толқынды сезіне, онымен бірге бүлкілей жөнелген өз тәнінің ләззатын үзіп алғысы келмегендей талықси көзін жұмды. Байланыстың нашарлығы ма, әлде аудан мен қой ауылдың шалғайлығы ма, Сабыр әскерге кеткелі 3 ай өтсе де әлі хат жоқ. Орналасып үлгермеген шығар. Алғаш барғандарға карантин деген болады. Сонысынан шыға алмай жатқан болар деп өзін өзі жұбатып қояды. Кешке қой ауылға төлшілер келді. 5 жігіттің біреуі Сабырдың ағасы Қанат. Екеуі соншалық ұқсас. Сабырды сағынған қыз кейде шай үстінде Қанатқа елжірей қарап қатып қалатын. Көз алдында ұмытылмас ләззат сыйлап кеткен Сабырдың алаулаған жүзі келеді. Сол кезде бойын ессіз құштарлықтың толқыны билеп, маңдайынан суық тер бұрқ ете қалады. Денесін әсіресе кіндігінен төмен ұйытып кеткен белгісіз бір сезімді әрең ырқып қалады. Қанаттың өзін жиі жағалай бастағанын сезіп жүр. Сылтау тауып мұнымен жиі кездесіп қалады. Ал Сабырдан хат жоқ. Қанаттан сұрауға батпайды. Алыс қой ауылда жатқан ол да аудан жақтағы өмірден бейхабар. Не айтар дейсің деп қыз жүрегі мұңая қалады. Маусымның алғашқы күнінен бастап қыз жүрегінде әлдебір күдік кірді. Айдың алғашқы аптасы аяқталып қалды. Аяғы ауырлап қалмаса етті. 2 күн бойы жүрегі айнып, одан сайын сасаса бастады. Таңертеңгі асқа қарай алмай лоқси жөнелген бүгінгі жайы бар үмітін үзіп тынды. Енді қайтпек, әкесі сессе ат бауырына салып сабайды. Діні қатты адам. Ауыл арасында жиілеп кеткен мұндай жайды естіп жүрген анасы ескілікті тәрбие алған. Әйел баланың оң жақта отырып бала тапқаны сүйекке таңба, ат аттырып сүйек сындырады деген жаман атақ сол деп отыратын. Шешесі кешікпейді бұл қылығын. Әбден басы қатқан Айзат біресе Сабырды кінәлайды, біресе жігітке тоқтау айта алмай дегеніне көне берген өзінің ессіздігін қарғап жер жеберіне жетеді. Болар іс болды, бояу сіңді. Қалайда бір әрекет ету керек. Алдырт тастауға бейкүнә шарананың обалына қорқады. Қартайғанда әке-шешесін айналадағы қойшылардың салпетек әйелдерінің өсегіне жем етіп тірідей өлтірерін ойласа өмір сүргісі келмейді. Істерге амал жоқ. Шарадай бақсы шақшадай болды. Еш нәрсе ойлап табуға қабілеті жоқ Айзат бей-жай отыр. Осы кезде марқайып қалған қозыны құшақтап мал қорадан шығып келе жатқан Қанат бұған қолын бұлғады. Қанат салы суға кеткен қыз Қарманарға қара тапқанына қуанып кетті. Өзін екі өрттің ортасында тастап кеткен Сабырды қия алмай жылай отырып, ұятын ойлаған Айзат бір шешімге келді.
Өзіне ұнатып қалған кісідей елжіреп қарайтын Айзат жақындап кетсе құбыжық көрген еліктей едірей қалатын. Соңғы кезде өзіне бір түрлі жылылық танытқандай ма қалай, қыздың бұл қылығы Қанатты үміттендіріп жіберді. Сүйкімді қара торы қызды бірден ұнатып қалды. Табиғаты тұйық жігіт, сезімін білдіруге имене берген. Қыздың өзіне кет әр емес екенін сездіргелі бері бойында батылдық пайда болды. Қозыларды қарауды ұмытып, олар ұйлығып жетпеуді бірдей өліп тынған бір түн үшін бәрін шешті. Арада апта өткенсін ауылға атпен барып қайтқан Қанатпен ілесіп келген әке-шешесі Айзатқа құда түсіп қайтты. Әскери дайындықта болып шайдан кейін ғана хат жазуға рұқсат алған Сабыр алғашы екі хаттың бірін Айзатқа арнады. Үйдегілерге мекен жайын білдіріп хабар жіберді. Арада аз уақыт салып, үйден келген хаттың ішінен шыққан ағасы Қанаттың үйлену тойына түскен суретін көріп, төбесінен жай түскендей болды. Өзінің хатын асыға күтіп жүр деген қалыңдығы туған ағасына әйел болып жатса, мұнан асқан солдат үшін соққы бар ма? Не болғанын білгісі келіп, Айзатқа хат жазуға қанша оқталса да, оның өз үйіне баратынын, хаттың ағасының да қолына тиерін ойлап, өз ойынан еріксіз бас тартты. Қанаттың өңде екені рас, тек өзін айырбастауға басқа еркек кіндік таусылғандай, жан-тәнімен сүйген әлде болса, ұмыта алмас Айзаттың туған ағасын таңдаған қылығына түсіне алмай күйінді. Шытырманы көп әскери өмір жігіт жүрегінің жарасын жаза бастады. Дегенмен де сүйген басқаға қия алмас қайран көңіл әлде қиналып кетеді. 2 жыл көзді ашып жұмғанша өте шықты. Қайтуға 2 аптадай ғана уақыт қалды. Осы тұста елден жеткен қаралы жедел хат Сабырды уақыты бітпей әскер қатарынан босатты. Аған қайтыс болды. Тез жет деген сөз жүрегіне шаншудай қадалды. Қанатым, жан ағам, өкпеге тіпті қызғанышқа да қиып жіберген тете өскен ағасын өлімге қия алмай ұзақ жылады. Дәл шығарар күні жаназасының үстіне жеткен Сабыр бауырымдап боздап келіп киізге оралған ағасының мәйітіне өкіре құлады. Бұл көрініс жаназаға жиналған жұрттың көңілін босатып көзіне жас алмаған пенде болмады. Мәйіттің жанында отырған Айзат сол сәтте талып түсті. Сылқ етіп құлап бара жатқан жас келіншекті байқаған Сабыр жас шуған, жанары тұманданып демей берген. Былқ-сылқ еткен жас денен көтеріп алып, олардай шулап жылаған елдің арасымен алып өтіп, үйге кіреберістегі төсекте шалқасынан жатқызды. Келіншектің Айзат екенін сонда барып таныды. Нашатыр спиртін ескеткесін селк етіп көзін ашқан Айзат Сабыр деп күбір етті де қайта талқысып кетті. Қанаттың қырқын беріп зират басына барып қайтқан көптің соңына ілбіп келе жатқан Айзат өз ойымен арпалысуда. Өзінің ар ұятын үнсіз көтеріп алған Қанаттың байыпты, ақылды жүзі мен Сабырдың күн сайын көретін, жауап күткен сұраулы жүзі кезек алмасып жанына маза берер емес. Үйленгеннен кейін 7 айда 9 айлық балпанақтай ұл туған мұның жаны қинап басы артық бір сұрақ қоймап еді. Жарықтық, кешкісін ұйықтап жатқан сәбидің жүзіне үңіліп, өзіне ұқсастық іздеумен болатын. Арман Қанатқа қатты ұқсап туды. Тек сәбидің иегіндегі терең ойық пен оң жақ бетіндегі терең шұңқыр Айзатты да Қанатты да жоқ еді. Ол екеуі арманға айнымас қонған Сабырдың белгілері болатын. Бұл ұқсастықты Сабырдың өзі байқаған сыңайлы. Өткенде есік алдында ойнап отырған Арманды алдына алып оның иегіндегі ойық пен бетіндегі шұңғылды сипап, дәл сондай өз бетіндегі белгіні басып көріп ойланып отырып үстіне түскен. Өзін байқап қалған Сабырға жұмбақтау жымиып бас иіп өте берді. Қанат қайтқалы бері Арман да Сабырдың қойнынан шығар емес. Сәби жүрегі сезе ме кім білсін. Өткен жол телевизор көріп отырған Сабырды папалап барып алдына шығып отырып алды. Ештеңеден хабар жоқ қарттар. Құлыным-ай, Сабырды папасына ұқсатып жүр-ау, алда қарғамай деп күрсініп көз жастарын сығып-сығып алды. Бірі қайны, бірі жеңге болып, сүйіскен 2 жүрек бір шаңырақ астында, 2 бұрышта аһ ұрды. Көзден кетіп көңілден суыған 2 жыл серік болған Қанат келіншек үшін үміт бола бастады. Оның есесіне көз алдында жүрген Сабыр күндіз күлкі түнде ұйқыдан айырды. Қанатпен өткен 2 жылда әйел болып Сабыр сыйлаған алғашқы төсек ләззатындай сезініп көрген емес. Кейде Сабырдың ыстық құшағы түсіне еніп, түсінде ғана рахатын табатын. Өзінің Сабырды әлі де ессіз сүйетін жарықтық күйеуі тірі күнінде мойындап, қайнысының келер уақыты жақындаған сайын бойын бір қорқыныш билеп алатын. Інісі мен әйелінің арасындағы бұл байланысты бейхабар болса да, Құдай солай шешті ме, әлде маңдайына жазған ғұмыры келте болды ма, әйтеуір Қанат аз ғана қиналып бұл өмірден баз кешті.
Бірақ апта аузы мұрнынан қан кетіп өмірден өтті де кетті. Ауданда мұндай жас өлімдер көбейіп кетті. Бір жағы Семейдің полигоны, бір жағы мына тиіп тұрған Тарбағатай тауларының ар жағындағы Қытайдың Лабнор деген атом полигонының әсері дейді жұрт. Кімді қандай тағдыр күтіп тұрғанын бір Алла біледі. Ал өзі бүгін екі аттам жерде қабырғаның ар жағында жатқан сабырдың ыстық демін аңсап, бойын жайлап алған құмарлықпен алысуда. Ләззат аңсап сансыраған әйел санасы анда-санда селт етіп, көмескілене бастаған күйенің аруағынан кешірім дәметіп, кешір қанат, кешір деп күбірлеп кетеді. Ата-енесі бүгін таңғы салқынмен ат арбасын жегіп көрші ауылдағы кіші қыздарына кетті. Бүгін де жанар-жағармайдың тапшылығымен ауылдағы жұрттың бәрі темір тұлпарларын қаңтарып қойып, көбіне ат арбамен жүретін болған. Екі ауылдың ортасына жастар атты жегіп алып, такси ретінде ақшады тауып жүр. Техниканың даму шегіне жеткен 20 ғасырдың аяғында шалғайдағы қазақ ауылдарында осындай жайлар болып жатады. Қарттарды аттандырып, салып сиырын сауып, малды үйдің сыртына өргізіп жіберді де, жантая тұрмақ болып өз бөлмесіне қарай өте бере, сол жақтағы сабыр жатқан бөлменің есігінен қалай енгенін өзі де білмей қалды. Кеудесін жалаңаштап тастап таңғы тәтті ұйқы құшағында жатқан сабырдың өзі жақсы көретін иегіндегі ойықты сипамаққа қолын апара берді. Сол сәтте сабыр келіншектің білегінен ұстай алды. Қарулы қолдың қарымына қарсылық жасауды ойламаған Айзат еріндерін ашып көзін жұма берді. Енді бір сәтте жалындап жатқан жігіттің құшағымен тоғысқан келіншектің шиыршық атқан денесі сезім толқынындай болған көк торқын көрпенің астында біресе асау толқындай тулап, біресе жай ғана бүлкілдеп жатты. Әбден тоят тауып шаршаған, ұғысқан екеу бір-біріне еркелей, жымиысып, құшақтарын қайтып, айырмастай қаусыра түсті. Адасып тапқан қос жүрек бірге соғып, бірге тыныстап жатты.